Токио Олимпиадасының кейінге шегерілуіне байланысты қомақты қазына қаржысы үнемделді. Шағандық жарысқа деп бөлінген 4,3 миллиард теңге бюджетке кері қайтарылды. Бұл туралы бүгін атқарылған жұмысына есеп берген мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова мәлімдеді. Министрлік басы артық шығындардан арылып, оның орнына спорт саласындағы мамандардың еңбекақысын көтеруді қолға алды. Атап айтқанда, жаттықтырушылардың, мұғалімдердің спорт саласындағы білім беру ұйымдарындағы қызметкерлердің айлығын 2 есеге арттырды. Тіпті мемлекеттік білім беру ұйымдардың педагогтеріне сабақтан тыс спорт жаттығуларын жүргізгені үшін лауазымдық жалақысы мөлшерінде қосымша ақы төлемек. Бұдан басқа спортшылардың допингке қарсы зертханасының, ұлттық допингке қарсы орталықтың қызметкерлеріне, дене шынықтыру және спорт жөніндегі республикалық оқу әдістемелік және талдау орталығының спортты дамыту дирекциясының қызметкерлері мен жаттықтырушыларына лауазымдық жалақыларының 100% мөлшерінде жаңа қосымша ақы белгіленіп отыр.